Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев та өз таңдауын жасады. Ол Астанадағы нөмірі 211-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Мемлекет басшысы атом электростанциясын кім салады деген журналистердің сауалында жауапсыз қалдырмады. Бұл мәселеге қатысты Қазақстанда халықаралық консорциум жұмыс істеу керек дейді президент. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев бүгін тарихи күн деген атап өтті. Ал референдум тікелей демократияның тиімді тетігі деп отыр. Бүгін халқымыз қандай шешім қабылдаса, мемлекетіміздің сондай түпкі байламы болады. Нәтиже оң болады деп мен ойлаймын. Бүгін тағдыр шешті ойға. Келешекте осындай оқиғалар неғұрлым көп болса, біздің халқымыз үшін, еліміз үшін соғұрлым жақсы болады деп мен ойлаймын. Сондай ақ премьер-министр Олжас Бектенов дауыс берді. Үкімет басшысынан кейін Есілдің сол жағалауындағы саяси элита бірінен соң бірі сайлау учаскесіне келіп таңдауын жасап жатыр. Олардың қатарында сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев пен мәжіліс спикері Ерлан Қошанов та бар.